Биіктен Сырдария өзенінің бойы алақанға салғандай көрінеді. Облыс әкімі Жансейіт Түймебаев пен төтенше жағдай департаментінің өкілдері Отырар ауданы мен Түркістан маңындағы су басу қаупін саралауда. Шардара су қоймасындағы жағдайда бақылауды қажет етеді. Синоптиктердің болжауынша, мұнда Өзбекстаннан мол су келуі мүмкін. Өңір басшысы осы жағдайға байланысты қала аудан әкімдерінің есебін тыңдады. Әр аудан қазір қанша көл жасалады, су қоймасы жасай алады. Сонда жерлерді белгілейміз. Да, бар судан айырылып отырмыз. Еске салайық, құтқарушыларға Өзгидромет және Қазгидрометтен қауіпті болжам түскен. Синоптиктердің болжамынша, Шардара су қоймасына секундына 2000 текше метр болатын су келуі мүмкін. Ол көрші елден жетеді. Сондықтан өткен жылдардың тәжірибесін ескере отырып, құтқарушылар қазірден дайындалуда. Жергілікті атқарушы органдар мен жауапты мамандар Сырдария маңындағы елді мекендер мен ондағы мал басын санап қайтты. Тиісті жұмыстар қауіпті аймақтарда атқарылып жатыр. Елді мекендердің барлығын қайқа көшіру керек, олар қай жерін су алады, қанша мал шаруашылығы бар, қанша елді мекеннің жаңа шаруашылықтары бар, барлығын қарап, көріп, бұл бағытта үлкен ауқымды жұмыстар жасалған. Шардара ауданындағы Сүткенді елді мекенде 1300-ден асса су асатын қауіп болған болатын, қазір 1,5 мың су өтіп жатыр. Алдын алу жұмыстарының арқасында ешқандай қауіп жоқ, 1,5 мың су еркін өтіп жатыр. Осылайша құтқарушылар қазір су басу қаупі жоқ деп отыр. Дегенмен соңғы 15 жылдың көлемінде судың деңгейі дәл осылай көтерілмеген дейді. Қазіргі таңда облыс аумағында 467 құтқарушы мен 60 арнайы техника сақадай сай тұр. Мақпал Рыспаев, Эльдар Жүнісқанов, Константин Гавшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.